Семей қаласы әкімінің міндетін атқарушы Дмитрий Гариков «Новостройка», «Океан», «Заря», «Кирпичный жоламан» және «Суық бастау» аудандарының тұрғындарымен кездесті. Елді мекендердегі басты мәселенің бірі жылумен қамту. Дмитрий Гариковтың айтуынша, болашақта Әуезов көшесіндегі тұрғын үйлерге жылу желісін салу және Мелькомбинат көшесіндегі жылу желілерін ағымдағы жөндеуден өткізу жоспарлануда. Сондай-ақ көптеген тұрғындар аулаларды абаттандыру мәселесі толғандыратынын жеткізді. В текущем году благоустройством будут охвачены следующие дворовые территории. Ағымдағы жылы келесі аула аумақтар абаттандырылады. Бұл Иртышская 14, Затаевича 33, 33А 35, Бөгенбайұлы 46, 44, Безмяная 2 және 4, Костанай көше 75, Островский 5А, 5Б, 410 квартал. Жалпы сомасы 130 миллион тенгеге. Сондай-ақ Иртышская 11, Әуезов 37 көшелерінде 12 миллион тенге сомаға. Сондай-ақ Титов көшесіндегі 128, 120, 124, 126 тұрғын үйлерге кирпичный кентіне 71 миллион тенге сомаға балалар ойын алаңдарын орнату жоспарлануда. Кездесу барысында тұрғындар жоламан және суық бастау аудандарындағы сапасыз жолдар, автобустар мен медициналық мекемелердің жетіспеушілігі мәселелерінде қозғады. Сондай-ақ қаланың санитарлық жағдайына алаңдайтындықтарын айтты. Қаланың санитарлық жағдайы, мен сол жағалауды тұрамын. Көптеген шағын аудандарда ағаштар кесіліп, сол жерде матрацтар, киім-кешекте шашылып жатады. Ол жерге үйсіз адамдар түнейді. Әуезіп 27 мекен жайы жанында 5 жыл бойы кесілген ағаштар жатыр. Өрт шықса не болады? Барлық жерде газ бар ғой. Бөгенбай ұлының да жағдайы осындай. Аяқ астында барлық жерде пластик шашылып жатыр. Неге сенбілік жалпы тазалық жүргізбеске? Что касаемо субботников, я думаю, здесь вот тогослужащие, там учителя школы и так далее. Сенбілікке қатысты айтар болсам, оның жайын мемлекеттік қызметкерлер, мектеп мұғалімдері және өзгелер жақсы білет. Ал қалған тұрғындар білмейді. Сенбілік осы сенбі күні болады. Қаламен бірге шығыңыздар. Қандай көшелер қамтылатынын жатқа айта аламын. Бұл әуежайдан Волгоград көшесіне дейін. Одан әрі Босаев бұрылысына, одан әрі Қаржаубайұлы Қабанбай батыр, одан әрі педагогикалық колледж жағы қамтылады. Абай даңғылына дейін. Әуезов көшесі 27 және Бөгенбайұлы көшесіндегі аумақты тазалауды қала әкімінің міндетін атқарушы өз бақылауына алатынын айтып, тұрғындарды тұрмыстық қоқысты белгіленбеген орындарға тастамауға шақырды. Сондай-ақ тұрғындар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап берді. Сосар бер болмады. Үй сала алмаймыз, жеріміз жоқ. Үй сала алмаймыз, өйткені бір-біріне қалын салған, ығыз салған. Вопрос по сносу именно этой части домов, он будет решаться. Бұл үйлердің осы бөлігін бұзу мәселесі шешілетін болады. Бүгінгі таңда Нұрлан Телманұлының келуімен Ертіс бойындағы қаланың сол жағалы бөлігін жаңарту мәселесі қарастырылуда. Қазір мұндай жоспар әзірленуде. Осы бағдарламаға сәйкес өзен вокзалынан бастап Молдағалиева бойына дейін сүру жүргізілетін болады. Және кезең-кезеңмен жоламанға дейін жетеміз. Яғни бұл бүгінгі жылдың мәселесі емес. Қазір біз жобаны әзірлеп жатырмыз. Қазірде осы ауданды жылумен және сумен қамту жүйесін әзірлеудеміз. Бұған қоса тұрғындар жоламан және суық бастау аудандарын жарықтандыру, жолдарды жөндеу мәселелерін қозғады. Жеке мәселелер бойынша да бірқатар сұрақтар қойылды. Жиын соңында оның барлығының назардан тыс қалмайтыны айтылды. Айнұр Қасым, Эльмира Жүрсінбекқызы, Айдос Айтқалиев, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.